Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. 183 миллион теңгеге су құбыры өткізілген бүтін бір ауыл халқы тіршілік нәріне зәру. 8 ай бұрын қолданысқа берілуі тиіс болған жаңа құбырдан тұрғындар судың 3 күн ғана аққанын айтады. Балқаштың орталық көшесінде 2 жылдан бері жөндеу жұмыстары жүргізілмей келеді. Түсті металлургия қаласының қазіргі жағдайы облыс әкімдігінің кезекті аппараттық жиында талқыланды. Сарыарқаның төріндегі қоянды жәрмеңкесіне биыл 170 жыл. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Қарқаралы ауданында дүбірлі той ұйымдастырылып, мерейтой ұлықталды. Жүз 83 миллион теңгеге су құбыры өткізілген Қарағанды маңындағы цемент зауыты кентінің халқы тіршілік нәріне зәру. 8 ай бұрын қолданысқа берілуі тиіс болған жаңа құбырдан тұрғындар судың 3 күн ғана аққанын айтады. 20 жыл бойы суға жарымаған жұрт қомақты қаржыға салынған су жүйесіне енді жауапты адамды да таба алмай отыр. Мейрамгүл Салқынбаева толығырақ. Африканы халқы сияқты жаңбыр жауса суды біз жинаймыз. Қарағандыға тиіп тұрған цемзауыт ауылының халқына енді жаңбырдың әр тамшысы бағалы. Өйткені былтырғы жылы қолданысқа берілуі тиіс жаңа су құбыры мұндағы тұрғындардың игілігіне жарамай отыр. 183 миллион теңгеге жер астынан құбыр өткіздік деп сүйіншілеген атқамінерлерден тұшымды жауап ала алмай отырмыз деп наразы. Осыншама ақшасы суға, халыққа суға пайдаланылуға игерілді деп. Ал енді игерілгенде біз халық оның игілігін көріп отырған жоқ қой. 20 жыл тіршілік нәріне жармаған жұрт, шенеуніктер жаңа су құбырын тартқанда төбесі көкке жеткендей қуанған еді. Жұмыстар қызу жүргізіліп, жоба тапсырыс берушілерге де уақытылы өткізілген болатын. Бірақ таза судың рахатын тұрғындар көп көрмедік деп ашулы. Үш күн бойы сарқыраған ауыз су кенеттен тоқтап қалды деп отыр. Ашылған күні үш күн су берді, одан кейін жоқ. Көктемнің уақытында бір 10 күн берді, канал жарылып кетті ме? Жоқ. Шенеуніктер құрылысы былтырғы жылы аяқталған су құбырын қарамағына алатын мекемені әрең тапқандарын айтады. 8 ай бұрын берілуі тиіс ауыз суды қоспағанымызда содан дейді. Қарағанды су төлқұжаттарда ескертпе табылды. Сол себептен біз сол төлқұжаттарды түзеттік. Сол себептен көп уақыт алды. Ал жаңбыр суын тұтынып отырған цемзауыт ауылын атқамінерлер 2 аптадан кейін сумен қамтамасыз етуге уәде берді. Оның өзінде 183 миллион теңгеге салынған құбырдың техникалық құжаттары реттелсе ғана. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Зета жиһаз салонын өрттеген осы дүкеннің қызметкері болып шықты. Қазір күдікті тергеу абақтысында отыр. Жиһаз салонында менеджер болып қызмет атқарған азамат 2 айға қамауға алынды. Бұл тартпау шарасы алу үшін өткізілген сот отырысында күдіктінің жалғыз жұмыс істемегені анықталды. Бензин құйылған темір ыдыспен Зета дүкеніне дейін көлікпен жеткізіп салған екінші фигурантта сол сауда орталығының қызметкері көрінеді. 2 апта бұрын 350 шаршы метрді не үшін өртегенін күдікті айтпай отыр. Азаматтардың бұл қадамға не себепті барғанын тергеу шаралары анықтайды. 15 шілде күні 4 жыл бұрын ғана салынған сауда орнының бірінші қабаты толықтай жанып кеткен болатын. Шығын 70 миллион теңгені құрады. Балқаштың орталық көшесінде 2 жылдан бері жөндеу жұмыстары жүргізілмей келеді. Түсті металлургия қаласының қазіргі жағдайы облыс әкімдігінің кезекті аппарат жиында талқыланды. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов көлік жолдарын жөндеу мәселесіне баса назар аударды. Қалалар мен аудандардағы автокөлік жолдарының жағдайы аппараттық жиында белсенді талқыланған мәселелердің бірі болды. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев Балқаш қаласындағы Ленин көшесі жолдарының жөндеу жұмыстарына ерекше тоқталып өтті. Орталық көшені жөнге келтіру 2 жыл қатарынан аяқталмай келеді. У нас вопрос по организации работы получается. Балқаш қаласындағы Ленин көшесіндегі жөндеу жұмыстары басты мәселенің бірі. Өзіңіз білесіз, алдыңғы жылы ақша аударылған болатын. Биыл мердігер бар, бірақ жұмысқа әлі ешкім кіріскен жоқ. Бұл жағдай облыс әкімінің сынына ұшырағаны белгілі. Аймақ басшысы Балқаш қаласының әкімі Александр Аглиулинге аталған мәселе өте маңызды екенін жеткізді. Центральная улица города Балқаша.
Балқаш қаласының орталық көшесінде 2 жыл жөнде жұмыстары жүргізілмей келеді. Біз облыстан ақша бөлеміз, ал әкім бұл мәселені әлі күнге дейін шеше алмай келеді. Ленин көшесіндегі жұмыстарды аяқтаңыз, Александр Аглиуллин. Аймақ басшысы Ерлан Жақанұлы, облыстық жолаушы тасымалдау көлігі және автомобиль жолдары басқармасының басшысы Әскербек Халтоновқа жолдардағы жөндеу жұмыстарын қадағалауды тапсырды. Сондай-ақ жұмыстың ауа райының қолайсыз жағдайына дейін дер кезінде жасалып бітуі керектігін айтты. Вообще не затягивайте, вот сезон уже проходит. Маусым болса аяқтауға жақын, барлық құрылыс болсын, жөнде жұмыстар дер кезінде бітіріңіздер. Қазан айына дейін қалдырудың керегі жоқ. Ол уақыттарда күн райы бұзылып, жауын жауады. Облыстағы автожолдарды жөндеу мәселесін қиындататын жайт павлодарлық битум зауытын жоспарлы жөндеуге жабылатыны. Бұл битумның бағасын өсуіне әкеп соғатыны сөзсіз. Алайда шенеуніктер мердігерлерде арты қор барын айтады. Жиында айталып өткенде бұл жыл сайынғы қайталанатын жағдай болғандықтан белгілі бір тәуекел тудырмайтыны анық. Әжірқын Сесен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кеншілер шаһарының тұрғындары енді неке қию рәсімін заманауи кен және әдемі салтанаттар сарайында өткізетін болады. Мұндай сыйлықты өз жерлестеріне кәсіпкер Болат Қожақбаев жасады. Бұл бизнесменнің рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыруға қосқан үлесі екен. Жаңа ғимаратта аймақ басшысы Ерлан Қошановта болып, неке сарайына өз бағасын беріп қайтты. Бұрынғы неке сарайы ескі ғимаратта болған, оның тозығы жетіп, іші тар әрі ыңғайсыз еді. Болат Қожақбаев өз қаражатына салтанатты шараларға арналған залы бар мейрамханалық және қонақ үй кешенін салып берді. Аймақ басшысы Ерлан Жақанұлы жас жұбайлармен алтын және күміс той иелерінің мерекелік кешіне қатысып, құттықтап сөз сөйледі. Облыс әкімі өз сөзінде мұндай ғимарат қаламызға ұзақ уақыттан бері қажет болғандығын да атап өтті. Қарағандылықтарды осындай үлкен неке сәулім сарайдың ашылуымен құттықтағым келеді. Бұл шынында да біздің Қарағанды үшін өте қажет неке сарайы. Бұл неке сарайы біріншіден елбасының рухани жаңғыру бағдарламасының жемісі деп айтуға болады. Елбасы айтты ғой, әрбір азамат өздері жақсы жағдайға жеткеннен кейін өзінің туған жерінде өздерінің бір мүмкіндіктерінше сол жағдай жасау керек. Сол Болат Қожақбаев деген азамат өз қаржысын осыны салып осы жерден міне мемлекетке, осы қалаға осыны сыйлап отыр. Мерекелік кештің басты кейіпкерлері ең әдемі жерде есте қаларлықтай кеш ұйымдастыруға мүмкіндік берген үшін билік өкілдерімен және кәсіпкерге алғыстарын жеткізді. Солардың бірі зейнеткер Марак Тәжетденов. Алтын жұптың қазірде ересек қызы мен ұлы, 4 немересі және 4 жасар шөбересі бар екен. Сондай-ақ үйдің отағасы 50 жыл бұрын үйлену тойлары ата-анасының үйінде болғандығын да есін алды. Доме родителей Майкадуки по улице Узловая 35. Біздің тойымыз 50 жыл бұрын әке-шешеміздің үйінде Майқұдықта өткен болатын. Менің жарым 19 жаста еді, ал мен одан 13 жас үлкен болдым. Ол кезде нөмір 3-ші кәсіби техникалық училищеде директор орынбасар қызметін атқардым. Дәмен менің қарындасыма қонаққа келді, таныстық. Сонасы көп ұзамастан оған үйленуге ұсыныс жасадым. Біз бақыттымыз, 50 жыл қалай өте шыққанда білмей қалдық. Бұл күні ерекше көңіл отбасын енді құрып жатқан жас жұбайларға бөлінді. Салтанатты түрде жаңа заманауи ғимаратта Дидар Молдабеков пен Айгерім Батырбекова некелерін қиды. Біздің неке қию рәсіміміз осындай әсем ғимаратта өткеніне біз қуаныштымыз. Тіпті облыс әкімі келіп құттықтап жатыр. Осындай заманауи жерде салтанатты түрде кеш өткізуге мүмкіндік сыйлаған билік өкілдеріне және осы ғимараттың иесіне алғысымызды айтамыз. Ғимараттың жалпы ауданы 16,5 шаршы метр. Жобаның құны 3 миллиард теңгені құрайды. Аумақтың бір бөлігін кәсіпкер тегін түрде Қазбек би атындағы аудандық әкімдігіне берген екен. Бір ай бұрын мұнда ахат бөлімі көшіп келген. Бұл жоба елбасының рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында жүзеге асқан болатын. Сондай-ақ облыс әкімі Ерлан Жақанұлының тапсырмасы бойынша осы жердің саябағына көгалдандыру жұмыс жүргізіліп, субұрқақ іске қосылды. Алдағы уақытта осы жерде жас жұбайлар саябағын ашатын боламыз. Ол жерде некесін қиған жұп өз ағаштарын отырғызу мүмкіндігіне ие болады.
Неке сарайының қызметкерлері қазіргі жұмыс шарттары анағұрлым жайлы болғанын айтып өтті. Шілде айында бұл жерде 500-ге жуық неке тіркеу рәсімі өткен екен. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мені ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Сарыарқа төріндегі қоянды жәрменкесіне биыл 170 жыл. 82 жыл бойы сауда-саттықтың ордасы болған тарихи жәрменке биыл қайта жалғасын тапты. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Қарқаралы ауданының қоянды ауылында дүбірлі тойымдастырылып, мерейтой ұлықталды. Өз заманында шартарапқа әйгілі болған қоянды жәрменкесі қазақ тарихының дамуына үлкен ықпал етті. 19-шы ғасырда мыңдаған саудагерлердің басын қосқан атақты жәрменкенің 170 жылдығы кең көлемде атап өтілді. Бұл игі іс-шараның өтуіне қарқаралы жердің жұртшылығы жұмыла еңбек етіп, өлшенбес үлестерін қосты. Өз кезегінде өңір басшысы Халел Мақсұтов халыққа рахметін айтып, ыстық лебізін жеткізді. Қазақ халқының даму тарихында сан ғасырлық тарихы бар. Ұлы Жібек жолының маңызы қандай болса, арқадағы қоянды жәрменкесі де ел тарихына алынатын орны ерекше. Жәрменке Қарқаралы дуанын дамытуға әсер етіп қана қойған жоқ, бүкіл Қазақ қаласында сауда капиталының қанат жоюына ықпал жасады. Өндіріс үлкен өлкенің қажетін шығарды. Әр тарапта бытырап жүрген халықтың басын қосып, өнерін ұштауға жол ашты. Арқаның түкпір-түкпірінен жиналған қауым кезінде 82 жыл дәурендеп тұрған жәрменкенің жаңғыра түскеніне дән риза. Мерекелік шара барысында қарағандылық театр әртістері өз өнерлерін дүйім жұртқа паш етті. Өнерпаздар ұлтымыздың өткен тарихынан сыр шертетін қойылымдары мен көрермендерді баурап алғаны анық. Қоянды жәрменкесінің негізін қалаушы ялутырыфтық саудагер Варнава Серафимович Ботов. Әкесі Серафим алдымен металлург болып, кейін саудагерлікке бет бұрған көрінеді. 1814 жылы ол өз тауарларын сыртқа шығару мақсатында Қазақ даласына ат тіреген. Қарқаралы жеріне жеткенде тауарлары тез арада өтіп, ерекше байлыққа кенелген екен. Сөйтіп Қазақ жерінде осындай суы мол, шөбі шүйгін, берекелі жер бар екендігі белгілі болған соң, Варнава әкесінің жолын қуып, Қояндыда тұрақталады. Оның тікелей ұрпағы Вероника Ботова аталмыш шараның негізгі қонағы болды. Қоянды өз заманында тек Қазақ жерінде емес, алыс жақын шетелдерге де танымал болды. Совет одағының кезінде бұл жәрменке біраз жұмыс істеп, кейін жабылып қалған. Қазірде 170 жыл өткеннен кейін еске алып, қайта жаңғыртып жатқан үшін өңір басшысына рахметімді айтқым келеді. Мен бұл жерге келгеніме қуаныштымын. Елеулі жәрменкеге жалпы 2000-нан астам адам жаппай ат салысты. Көптеген қожалық иелері мен саудагерлер киім-кешек, азық-түлікпен қатар қой мен сиырды да сатуды көздеген. Оның ішінде Қазақтың ақбас тұқымы да бар. Жалпы айтқанда 30-ға жуық мал басы сатылымға қойылған. Саудагерлер бағалар 2-3 есе төмендетілген соң тауар өтілімі өте жоғары екендігін айтады. Қоян жәрменкесін жаңғырту бойынша осы тойдың фишкасы ретінде бүкіл 7-8 ауылдық мекеннен малдар әкеп жатыр. Бүгін қой малы, марқа малдары мен 20-30 бас әкелінді, қазіргі уақытта өтіп жатыр. Сондай ақ мерейтойға қатысушылар футбол, волейбол ойындары бойынша жарысып, қызу тартысқа түсті. Қазақтың ұлттық ойындары да қалыс қалған жоқ. Тепсе темір үзетін жігіттер күрес, аламан бәйгеде өз қайрат жігері айла тәсілімен бірінен бірі басым түсу үшін барын салды. Шара соңында үздіктер анықталып, марапаттарға ие болды. Мөлдір Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ал тамыз айын алғашқа жексенбісі көлік қызметкерлері күні. Кәсіби мерекеге орай Сұрыптау елді мекеніндегі темір жолшылардың мәдениет үйінде салтанатты кеш ұйымдастырылды. Осы салада аянбай еңбек етіп жүрген қызметкерлер төл мерекелерінде төсбелгі тағып, алғыс хаттармен марапатталды. Көлік саласында қызмет етіп жатқандарға бұл күні ерекше ықыласыл сипат көрсетілді. Арнайы медальдар, құрмет грамоталар, шоқ-шоқ гүлдер. Мұның барлығы елеулі еңбек етіп жүрген жандарға табысталды. Осындай марапатқа ие болғандардың бірі Бақтыбай Тәукеұлы. Жол қатынастары ісінің ардагері аталмыш кәсіпте 1975 жылдан бастап еңбек етіп жатқандығын айтады. Бүгінде өз еңбегінің арқасында Бақтыбай Тәукеұлы үздік темір жолшы деген атаққа ие болған. Мен осы темір жол саласында биыл міне Алла қаласа 40-шы болады. Жас күнден бастап осы әскерге шекейін бір жылдай істедім, әскерден кейін әрі қарай жалғастырдым. Сол еңбегімнің арқасы шығар, жыл сайын осылай. Мәдениет үйінің алдына арнайы құрылған сахна мен киіз үйлер осы мерекеге сән беріп тұрды. Айтулы мерекеде қол күресі, кіртасын көтеру, шахмат сынды ойын түрлерінен де жарыс өтті. Қарағанды магистральдық желі бөлімшесінің басшысы Айдос Мұқатайұлы әріптестерін төл мерекемен құттықтады. Осыдан бірнеше күн бұрын аталмыш компанияның үздік қызметкерлер құрметті темір жолшы атағына ие болған көрінеді. Біздің Қарағанды бөлімшесінде көптеген өзгерістер бар. Жаңадан жолдарды салу, мына Балқаш өңірінде, Жезқазған өңірінде жаңадан жолдар салып атырмыз. Оның ішінде қазіргі уақытта ең бірінші басы Қарғанды жолдар тасымалдайтын станциясын жаңадан құрылыстар өткізу үшін үлкен жұмыс басталды. Осы оны мерекенің алдында бұл біз үшін өте ерекше. Бүгінгі жылы темір жолшылардың еңбегі көп. Үш темір жолшы, құрметті темір жолшы атағын алды. 11 адам жоғарғы дәрежелі Қазақстан темір жолының атынан, біздің президентіміздің компаниясы құрметті Алпысбаевтың атынан көптеген марапаттар алып, бұл біз үшін өте ерекше. Мерекеге жиналған халықтың қарасы қалың, еңбектеген баладан еңкеген қарияға дейін осында. Себебі бұл күні темір жолшы мамандардың мерекесі, яғни ұрпақтан ұрпаққа беріліп келе жатқан кәсіп. Аудан тұрғындары мен қонақтары да төл мерекемен құттықтап, ізгі тілектерін білдірді. Бүгінгі мерекемен барлығы темір жолшыларды құттықтаймын. Еңбектері зор болсын, табысты болсын, зор денсаулық тілеймін. Мерекесі құтты болсын, жетістікке жете берсін Қазақстанымыз. Құрметті темір жолшылар, кәсіби мерекелеріңіз құтты болсын. Отбасыларыңызға бірлік, тірлік тілеймін. Дендеріңіз сау болсын, бақытты болыңыздар. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Салтанатты шара кезінде темір жол саласының үздіктері мен ардагерлері төсбелгі тағып алғыс хатпен марапатталды. Қос рельстің шеберлеріне арнап арнайы мерекелік концерт ұйымдастырылған. Құттықтауға келген әншілердің әуезді әніне, мын бұралған бишілердің биіне, өнерпаздардың өнеріне жиналған қауым тәнті болды. Ажырқын Сисен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда ресейлік алтын айдахар циркі алғашқы қойылымын көрсетті. Новосибирсктен келген өнерпаздардың бағдарламасы түрлі қауіпті трюктарға толы. Сондай-ақ үйретілген иттер, ламалар, маймылдар мен леопардтардың өнері қаламыздың кішкентай көрермендерін таңғалдырды. Қызыққа толы бағдарламаны алғашқылардың бірі болып арнамыздың түсірілім тобы да тамашалап қайтты. Бағдарламаның шымылдығын әуезді әуеннің ырғағына ілесе би билеген акробаттар ашты. Олар әуеде бір сым бойында түрлі трюктар орындап келген көрермендерді таңғалдырды. Қырғыз өнерпаздарынан құралған топта 5 акробат өнер көрсетеді. Олар осы қойылымға 5 жыл дайындалған көрінеді. Жас болса да ұжым өз өнерлерін Ресей, Түркия елдерінде көрсетіп үлгерген. Бұдан соң цирктің негізгі алаңына үйретілген иттер өз өнерлерін көрсетті. Олардың ақылдылығы сүйсіндірмей қоймайды. Төрт аяқтылар қожайынның бұйрықтарын бұлжытпай орындағанда кішкентай көрермендер мәз болысты.
Мұнымен қоса цирк алаңына шыққан леопардтардың өнері көпшілікті бейжай қалдырмады. Ауыздары алты қарыс болатын аңдар қожайындары Евгений Кимнің бұйрығын орындау арқылы түрлі трюктар орындады. Айта кету керек, Евгений Мырза осы алтын айдахар циркінің негізін қалаушы болып табылады. Бұл азаматтың қолынан бәрі келеді десе де артық емес. Себебі Евгений Ким тек аңдарды жаттықтырушы ғана емес, ол аса қауіпті трюктарды орындаушы. Оның көрсеткен жаттығуларының ішіндегі ең ерекшесі 2 тонналық автокөліктің астына жату. Бұл қойылымға ол өмір бойы жаттығу жасап келе жатқан көрінеді. Тіпті осы нөмір арқылы ол рекордтар кітабына да енген көрінеді. Именно вот этому цирку, по-моему, 10 лет. Я не могу. Бұл цирктің құрылғанына 10 жылдай уақыт болды. Өздеріңіз көргендей, әр өнерпаз өз ісінің шебері. Жалпы біз бұған дейін Қазақстанның 5 қаласында өнер көрсеттік. Міне 6-шы қала Қарағанды шаһары. Көрермендерге біздің өнеріміз ұнайды деп ойлаймын. Барлық кеншілер шаһарының тұрғындарын біздің қойылымды көруге шақырамын. Сіздерге уәде беремін. Өкінбейсіздер. Алтын айдахар циркін тамашалауға келгендердің қарасы қалың болды. Тіпті әрбір қойылымға көрермендер өздіксіз қол шапалақтап отырды. Сондай-ақ Бұқара халық цирктан алған әсермен бізбен бөлісті. Очень-очень хорошо, тут много животных, очень классно. Побольше бы таких цирков. Мне очень понравилось. Представление необычное, красивое. Да, мне очень понравилось, было весело. Мне больше всего понравились гимнасты, больше всего они выступали. Алтын Айдахар циркінің өнерпаздары қаламызда тамыздың 26-сына дейін өнер көрсететін болады. Жіберіп алмаңыздар, билет құны да қол жетімді. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Қарағандылық шахтер кезекті кездесуінде тенесеппен аяқтады. Өткен жексенбі күні жерлестеріміз өз алаңдарында алматылық қайратқа қарсы ойын өткізген болатын. Екі тайм бойы қарсыластар жеңімпазды анықтай алмай кездесу бірде бір есебімен аяқталды. Ойын басталғанға дейін ешкімде кездесу тағдырына қатысты тұшымды болжам жасай алмады. Қарағандылықтар турнирлік кестен аутсайдерлер қатарында болғандықтан әр ойында ұпай үшін жанаймай күресу маңызды. Ал алматылықтар Еуропа Лигасы аясында азулы қарсыласпен бәсекеге түсіп күштері кеміген. Және бір факт, кеншілер командасына жаңадан тағайындалған бапкердің жетекшілігімен жерлестеріміз әлі жеңіліп көрген жоқ, бірақ жеңіп те қуантпады. Сол себепті бұл ойынға артылған үміт үлкен еді. Ойынның 11-ші минутында шахтер ойыншыларында есепте алға шығу мүмкіндігі болды. Алайда Оралхан Өміртаев қақпадан жоғары тепті. Бұдан кейін қонақтар кездесу тізгінін өз қолдарын алып, белсенді қимылға көшті. Дегенмен, қарсыластың қақпасы маңында қауіпті шабуылдар ұйымдастыра алмады. Үзілістен кейін шахтер жігіттері жасаған шабуылдардың бірі нәтижеге ұласты. Эгон Вух қонақтардың айып алаңында қорғаушыны алдап өтіп, сол жақ төменгі бұрышқа соққы жасады. Есеп 1-0. Негізгі уақытқа қосылған қосымша минуттарда Ғафуржан Сүйінбаевтың соққысынан кейін доп қарағандылық қорғаушылардың бірінің қолына тиді. Төреші қонақтардың пайдасына 11 метрлік айып домын белгілеп, Андрей Аршавин мүлт кетпеді. Ойын бойынша айтатын болсам, бүгінгі нәтижеге көңіліміз толады. Бірінші орынмен ұпай айырмасын азайту үшін жақсы тур болды. Кездесу соңына қарай есепті теңестіру мүмкіндігіне де ие болдық. Және алғаш рет пенальти орындадық. Оған дейін де қарсыластың айып алаңында бүгінгі ойында жеңіске жетуге жағдай жасайтын екі тамаша мүмкіндік болды. Бірақ бізде қауіпті сәттерде нәтижеге айналдыру жағы мәселелі сұрақ. Жеңісті жұлып алуға уақыт аздық етті. Бірінші кезекте өз шәкірттерімді құттықтаймын. Олар бар күштерін салып ойнады. Жеңіске әбден лайық болды. Барлықтарыңыз көрдіңіздер, жеңіске азақ жетпеді. Футболда мұндай болып тұрады. Қарсылас қосымша минуттарда ғана есепті теңестіріп кетті. Енді бүгінгі нәтижені ұмытып, алдағы ойындарға дайындаламыз. Маңызды матчта жеңіс сақтай алмағанымыз өкінішті әрине. Қарсыласымызға Еуропа Лигасында сәттілік тілеймін. Айта кету керек, алматылықтарға қарсы ойынды тамашалауға Шахтер стадионына 6000-ға жуық жанкүйер жиналды. Жерлестеріміз келесі кездесулерінде өз алаңдарында өткізеді. 12 тамыз күні кеншілер Шымкенттік Ордабасымен ұпай үшін таласады. Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ардақтаған аптабасы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей, жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.